1 миллиард 800 миллион теңге Қазагроның қоржынында 5 жыл бойы құр жатқан бұл қаражат обаста холдингке агроөндіріс кешені мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру үшін берілген екен. Мәжіліс депутаттары оның себебін бүгін тағы сұрады. Речь идет о казахстанско-венгерском фонде прямых инвестиций. Әңгіме Қазақстан-Венгрия тікелей инвестициялар қоры туралы болып отыр. Мен және менің әріптестерім бұл қаражатты пайдаға жарату мәселесін бірнеше жыл қатарынан көтеріп келеміз. Енді кеше ғана біліп отырмын. Екі апта бұрын ол қаражат республикалық бюджетке қайтарылыпты. Бірақ ол ақша неге 5 жыл бойы еш нәрсеге жаратылмақ құржатты? Екі жыл бұрын осы мәселе сөз болғанда сол уақыттағы ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов 3 жобаның дайын болып қалғанын және қаржыландыру болса, оны жүзеге асыруды бастап кетуге болатынын мәлімдеген еді. Ал былтыр осы министрлікті басқарған Өмірзақ Шөкеев не ол жобаларды қайта қарайтынын немесе ақшаның жұмсалу мақсатын өзгертетінін айтқан. Бірақ содан бері бұл ақшаның тиісті жерге жұмсалғаны туралы бір ауыз айтылмапты. Мәжіліс депутатының бұл сауалына қазіргі министрдің жауабы дайын. Оның айтуынша аталған жобалар басқа қаражатпен жүзеге асқан. Техникалық қиындықтар туындады. Нормативтік құжаттар дұрыс жасалмағандықтан ол уақытта бұл ақшаны пайдаға жаратуға мүмкіндік болмады. Сөйтіп ол жобалар венгерлер тарапымен Қазагроның өз ақшасына жасалды. Қазіргі уақытта ол қаражат республикалық бюджетке қайтарылды.